Осы жылдың наурыз айында өнер әлеміне қадам басқан Тоқтар Серік, жо-жоқ, ағайынды Тоқтар мен Серік, яғни Эсте Бразерс тобы бүгінгі күнге дейін екі бейне баян сүріп үлгерген, біреуі бауыры мәніне, екіншісі мөлдір сезім туындысына. Уақ жүзіне қараймын, тамсанамын, келбетіңе ақ мұшақ кезген ай. Жақында дуэттің патриоттық сезімдері артып, туған өлке атты ән жаздырған екен. Әніміз сол жаңадан бастап келе жатқан этно-джаз стилінде. Этно-джаз стилі бұрын соңды қазақ елінде болмаған музыка бағыты. Біз енді осы өзіміз джазды өте жақсы сүйіп тыңдаймыз. Екеуміз домбырашымыз негізі. Мектеп қабырғасында оқып жүріп, қазақтың халық аспаптарын меңгердік. Солардың ішінде сыбызғы, сазсырнай, шаңғобыз, шертер, шыңкілдек, ұрмалы аспаптар тағы да басқа, жетіген бар ішінде. Жігіттер қазақ музыка әлеміне жаңалық енгізуді қалады. Ұлттық аспаптарды заманауи сарынға келтіре және батыстық ағымның сүйемелдеуімен жарыққа шығарған ағайындылар әлі тезден үстінде. Өйткені осы аспаптарымызды жаңғыртып, бүкіл әлем таныса, бұның еш жамандығы жоқ. Бұл бізге өте жақсы болады және де біздің Қазақстанды тану үшін үлкен көмек септігін тигізеді. Жарайсыздар, Эсте Бразерс жастайынан бразилиялық телехикаялардың әуендерін жаттап, тіпті мерекелік кештерде отбасымен бірге орындаған екен. Ата-анамыз оларға үлкен алғыс, бізді осы жолға бағыттап, музыка саласына бірден сол сәтте берген Тоқтар екеумізді де кішкентай кезімізден бастап. Иә, болар бала бесіктен, демекші 25 жасар Серік аталмыш дуэттің продюсері екен. Мені енді бұрыннан бері ұйымдастырушылық жұмыстар өте қатты қызықтырады. Оқуымды бітіргеннен кейін осы жобаны қолға алдым. Бұдан басқа тағы бір жобам бар. Мына жігіттің пысығын қараңызшы. Серік Тұран этно-фольклорлық ансамбльдің продюсері, аталмыш топ тек Қазақ елінде ғана емес, ал шетелдерге де гастрольдік сапар шегіп, өнер көрсетіп жүрген еліміздің мақтаныштары. Ал енді сіздің жеке өміріңізге тоқталсақ. Менің басым бос әзірше. Ардақты бойжеткендер, Серік әлі сүйіктісін кезіктірмеді, тап осы серідей жарыңыздың болуын қаласаңыз, танысуға асығыңыздар. Өйткені топтың кенжесі Тоқтардың ғашығы бар.